Келесі сабақ осындай кнопкаларды қалай шығаруға болады. Ол үшін extensionге кіреміз. Cycle Action Editorге барамыз. Мысалға, жаңадан action жасаймыз. Мышканың оң жақ кнопкасын басып, Add Cycle Action'да басайық. Бұл жерге инструменттің немесе плагиннің атын жазайық. Мысалға, Kickstart. Kickstart жазғаннан кейін, қалаған осы VST деген жазуы бар қалаған папканың ішіне кіреміз. Және де барлығын белгілеп, Ctrl-C Kickstart-ның ішіне алып келеміз. Kickstart-ның ішіне алып келгеннен кейін, Insert-ті басамыз. Бізде FX папкасы шығады, соның ішінен Kickstart-та боламыз, және оң жақ кнопканы баса отыра Rename FX-ті басамыз. Бұл жерде плагиннің атын көшіріп аламыз, Ctrl-C. Және де командадағы Ctrl-X деген жерден басталатын жолды таңдаймыз. Үстіне 2 рет басамыз. Және де клавиатурадан оң жаққа стрелканы басамыз. Сонымен керек емес плагиннің атын өшіреміз. Тек қана X-ға шейін. X-тан кейін бір пустой пробел қалу керек. Бос. Сонымен Ctrl-V-ді басамыз. Басып болғаннан кейін бізде Kickstart автоматикалық түрде шықты, және Apply сөзін басамыз. Apply сөзін басып болғаннан кейін Action'ды жабамыз. Одан кейін осы жоғарғы бөлімдегі бос жерден мышканың оң жақ бөлігімен Customize toolbarға өтеміз. Customize toolbarның ішінде бұл мендегі барлық кнопкалар. Және де мысалға серумның үстінен басып, оң жақ кнопкасына басып, Insert Action'ды басамыз. Оның ішінен Kickstart-тан тауып алайық. Біз жаңа жасаған міне Kickstart, Select, жабамыз. Көріп отырғаныңызда менде Kickstart шықты. Оның орындарын өзгертуге болады. Былай немесе төмен түсіруге болады. Және де бұл жерден Kickstart-қа мысалға қалаған плагиннің айконын өзгертуге болады. Change icon. Мінекей осы жердегідей қалаған біреуін таңдайық. Өзгеріп жатыр. Немесе тағы да оң жағын баса отыра Text айконға кіреміз. Мысалға Kickstart деп жазамыз. Және де Double Width Toolbar баттығын басамыз. Бұл Kickstart сөзінің шрифтін үлкейтеді. Окей. Және де Save кнопкасын басамыз. Содан кейін Close. Жабылғаннан кейін, қалаған тректі ашқаннан кейін, көріп отырғандарыңыздай, бұл жерде Kickstart плагині шықты. Тректің үстіне басып, Kickstart плагин ашамыз. Жұмыс жасап тұр. Дәл сол сияқты Cycle Action Editorға кіреміз. Оң жағын басып, Add Cycle Action деп қалаған плагиндеріңізді қондырып алуыңызға болады, және де сонымен қатар қалаған инструменттеріңізді. Егер сіз плагинін қондырғыңыз келетін болса, онда тек плагиннен барлық жолдарды көшіреміз. Егер сіз инструмент қондырғыңыз келетін болса, онда инструменттің жолдарын көшіретін боламыз. Мысалға, Add Cycle Edition, Avenger. Avenger'ın ішіне инструмент as a case-тен мысалы көшіріп алайық. Ctrl-C, Avenger, Ctrl-V. Одан кейін тректің инсертіне кіреміз. Avenger инструментін тауып алайық. Avenger инструментінің оң жағын басып, Ctrl-C мен көшіреміз. Окей. Және Ctrl-V. Ол үшін 5-ші жолдағы Console X тегі as a case-ті өшіруіміз керек. Ол үшін клавиатурадан оң жақ стрелканы басамыз. Backspace. X-ға шейін ғана өшіреміз. Және Ctrl-V. Apply. Avenger'ді жазып алғаннан кейін, қайтадан Customize toolbarға барамыз. Оң жағын баса отыра, Insert Action. Action листтен Avenger тауып аламыз. Және Select. Таңдалды. Оң жағын басып, айкон береміз, немесе текстік айкон берейік. Double Width Toolbar Button. Окей. Save. Көріп отырғандарыңыздай бұл жерде Avenger шықты.
Мысалға, егер сіз қалаған плагиніңізді қалаған дорожкаңызға салуға болады. Ал керісінше, инструмент ашқан кезде ол қосымша жаңа трекке ашылады. Мысалға, Avenger таңдайық. Avenger ашылды. Сонымен қатар Arm Record те қосылды. Барлығы істеп тұр. Мысалға, сіздерде macOS немесе басқа да операционный системада менің жасаған плагиндерім немесе инструменттерім ашылмаса, ол кезде Extension кіреміз, Cycle Action Editorға кіреміз. Мысалға, Melodyne сіздерде ашылмай тұр дейік. Ол үшін West'те Melodyne тауып аламыз, және қалаған жерімізде Insert'ке кіріп, Melodyne тауып алайық. Melodyne'ды тапқаннан кейін оң жағына басамыз, және Rename FX деп Ctrl-C мен көшіріп аламыз, және Add FX-тің окносын жабайық. Сонымен қатар консольға үстіне 2 рет басамыз, және клавиатурадан оң жақ стрелканы басамыз, және Backspace арқылы өшіреміз. X-қа шейін. X пен Melodyne арасында пробел болу керек. Өшіргеннен кейін Ctrl-V-ді басасыз, және Melodyne шығады автоматикалық түрде, және Cycle Action Editor'ды жабамыз. Сонымен сізде барлық кнопкалар жұмыс істеуі керек.